Тәрбиешіден зәбір көрген балалардың ата-анасы нені білу керек? Осы сұрақты заңгер Камиша Есмұхамбетқызына қойып көрсек. Кеш жарық, Камиша ханым, тәрбиеші ұрып соққан, қоқан лоқы көрсетіп қорқытып келген балалардың ата-анасы арыз шағым жазғаннан басқа тағы не істеу керек? Психикасы бұзылған зәбір көрген балалардың денсаулығына кім жауап береді? Тәрбиеші жұмыстан қуылады, ал балаларды кім ойлайды? Қалай моральдық өтемақы өндіріп алуға болады? Психологиялық сараптама өту қажет. Немесе психолог маманның қорытындысына сәйкес баланың қорқытуы және баланың іштей мынау жәбір шегуі ол анықталып жатса, онда толыққанды сотқа шағым беру арқылы толық моральдық зиянды өтеуге құқылы. Тек қана бала тәрбиешіден емес, бала бақшадан өндіруге құқылы. Себебі болған жайт бала бақшаның ішінде және тікелей басшының жаңа қадағалауында балалар назарда болуы тиіс еді. Ата-аналар балабақшада не болып жатқанын, тәрбие білім беру жұмыстарының қалай жүргізілетінін бақылап тексере ала ма? Камера арқылы балаларын көріп отыруға рұқсат па? Балаларға қатысты қандай да бір қысым, немесе балалардың өзгеріс болып жатса бойында, немесе балабақшаға бармай қалауы жоқ болып, сондай күйде болып жатса, әрине ата-ананың талабы бойынша бала бақшадағы басшы камераны көрсетуі тиіс. Тәрбиешілердің жеке деректерін білуге ата-ана құқылы ма? Негізі құқылы, себебі баланы кімге сеніп тапсырып отырғанын, ол адам кім екендігін, ол ешкімге, тек ол басшыға мәлім, ал ата-анаға беймәлім мәлімет. Сондықтан әрине баланың жаңағы тәрбиешіге тапсырып жатқандығын, оның анкеталық жайын және қандай да бір сұрақтар болатын болса, жазбаша түрде ата-аналарға берер кеңесім жазбаша түрде сол адамның мәліметін алуға және резюме деп жатады ғой, сол резюмемен танысуға толық құқылы. Менің ұсынысым балабақша тәрбиешілерді лицензиялау, әр 6 айда жаңағы денсаулығына қатысты тексеріс өткізу және әр 3 айда психологиялық сараптамадан өту. Мен осыны ұсынамын, себебі қазіргі таңда байқап тұрсыз, балалар омбудсмені жұмыс істемейді, ал бізде әрбір балабақшада қорлық көру, жаңағы дене жарақатын келтіру, немесе қысымның астында балалар тәрбиелеу, немесе жаңа психикалық травма жасау жиіліп бара жатыр. Ол бір қауіпті жағдайға айналып бара жатыр. Бұл не деген сұмдық? Бұл яғни мемлекет тарапынан ешқандай бақылаудың жоқтығын айқын көрсетіп отыр. Ал біз балаларды толыққанды құқығын қорғау, қамтамасыз ету міндеттіміз. Жақсы, пікіріңізге рахмет.